Армысыздар, Ербіс телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтары сіздермен Бибінұр Хамитқызы алдымен аңдатпа. Ауылдық округ әкіміне тұрғындармен дөрекі сөйлескен үшін қатан сөгіс жариялады. Екінші рет адам өлтірді. Сот Екібастұз тұрғынын рецидивист деп мойындап, танысын пышақтап өлтірген үшін 11 жылға соттады. Биылғы жазда Павлодар гүлзарларында гүл екесе көп болады. Мои дети знают, что здесь мама цветы садила, и они всем детям об этом говорят. Сұлулық, талант және джаз. Филармонияның маржан дауысы Кира Шейкина біздің тілшіге сұхбат берді. Баянаулы ауданы Ақсан ауылдық округінің әкіміне тұрғындармен дөрекі сөйлескен үшін қатан сөгіс жариялады. Естеріңізге сала кетейін, бұл бейне мамыр айында әлеуметтік желіде тарап кеткен еді. Онда шенеунік тұрғындармен ұрысып, балағат сөз қолданған. Бүгін тәртіптік кеңесте әкімнің қылығын талқылады. Бұл мамырдың 5-і күні Баянаулы ауданында түсірілген бейне. Мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент тарапынан тексеріс жүргізуге себеп болды. Онда ауыл тұрғындары малды бағу жөнінде жиналыс өткізіп, соңында сөз таластырып қалған. Ал жиынға қатысқан Ақсан ауылдық округі әкімінің адамдармен дөрекі сипатта сөйлескені естіледі. Бүгін ауыл басшысы қараусыз мал жол көлік апатына себеп болады. Соны тұрғындарға түсіндіргім келді деп айтты. Баяндаушымен толық келісемін. Қателігімді толығымен мойындаймын. Енді менің тарапымнан қателік қайталанбайды. Сіздерден кешірім сұрайым. Жаңа шешім шығарған кезде объективті шығаруларыңызды сұраймын. Сонымен қатар Кенжебек Дүйсенбаев қазіргі таңда бұл мәселе ауылдықтар арасында шешімін тапқанын айтты. Мал бағылуда. Бағасы бойынша тұрғындар өзара келісімге келген. Жол бойында қараусыз жүрген бірде бір бас жоқ. Ал тәртіпті кеңес мүшелері Ақсан ауылы әкімін алдағы уақытта өзін әдеп кодексінің талаптарын сақтауға шақырды. Отырғандар бір шешіммен әкімге қатан сөгіс жариялауға дауыс берді. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы. Екібастұз тұрғынын ер адамға пышақ сілтеген үшін 11 жылға темір торға қамады. Олар бірге ішімдік ішкен, кейін жанжал туындап, нәтижесінде күдікті өлімге келген пышақ жарақатын салған. Ал сотта қасақана өлтіргісі келмегенін дәлелдеуге тура келді. Сотқа қылмыстық іс адам өлтіру дерегі бойынша түскен, алайда үкімді нәтижесінде адам өліміне әкелген денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бойынша оқыды. Тыңдаулар кезінде айыпталушының оны өлтіргісі келмегенін дәлелдеуге тура келді. Жанжал кезінде пышақтың көмегімен өзінің дұрыс екенін дәлелдемекші болған. Бір рет сұғып алып, әрі қарай отырысты жалғастырған. Алайда аз мерзіммен құтылып кету мүмкін болмады. Ер адам қоғамға қауіпті екенін ескерген. Бұрын адам өлтірген үшін 7 жылға сотталып жазасын өтеп шыққан ол ұқсас қылмыс жасаған үшін қауіпті рецидив қалыптасады. Бұл жазасын қауіпсіздігі жоғары мекемеде өтеуге әкеледі. Ол өзі үшін нәтиже шығармағандықтан қоғамға қауіпті болып қала береді. Яғни ол кез келген сәтте пышақ сұғып алып, мен олай жасағым келмеді деп айту мүмкін, олай болмайды. Сол себепті сот қатаң жаза беруді ұйғарды. Сот үкімімен Екібастұз тұрғынын 11 жылға бас бостандығынан айырды. Сот оның жедел жәрдем шақырып, дәрігерлер келгенше қанын тоқтатпақ болғанын анықтады. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарлықтар соңғы қоңырау мерекесін ерекше отырыспен атап өткен. Олар Құдайбердиев көшесіндегі ауланың ортасында банкет жасапты. Бейнесі арнайы айдарымызда. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Керемет Сандех дүкені мамырдың 10-нан маусымның 10-ына дейін арнайы шараны қолға алған. Ыстық мамыр аясында барлық сантехника мен жуынатын бөлме жиһаздарына 30% жеңілдік қарастырылған. Мұнда сіздерге ұзақ жанатын қазандықтар, монша пештерін, пеш мойындарын, демалысқа арналған мангал, гриль, барбекю құралдарын ұсынады. Тойға 34 жасар павлодарлықтың ұлы бірінші сыныпты үздікпен аяқтағаны себеп болған шындығында баласы басқа қалада тұрады екен. Соған қарамастан әкелі қуанышын жасыра алмай есік алдында ішкен. Басқа жағдайда ер адам мен әйел соңғы қоңырауды есік алдында орындықта атап өткен, сондай-ақ жастар да назардан тыс қалмады. Бір топ жігіттер кіреберістің алдында отырып «Ура, каникул» деп айқайлапты. Барлық аталған қала тұрғындарын айықтырғышқа жеткізді.
Балалар ма, атаналар ма, қайсы оқу жылының аяқталғанына көбірек қуанып отыр екен. Жаңа мектеп бағдарламасымен шынымен де атаналардың қуанатын жөні бар. Ал павлодарлықтардан Ербес телеарнасының ресми парақшасында иттерінің тұмсығына құрал кигізеді ме деп сұраған едік. Бұл тарапта жауаптарды әртүрлі. Дегенмен естеріңізге сала кетейік, жаңа заң талабы бойынша көшеде жүрген иесі әр иттің қауіпсіздігін қамтамасыз етуі керек. Біз тағамыз алайды көбісі иттерін жайғана қарғыбаумен алып жүреді. Негізінде кигізу керек тұмсықтарына. Меніңше кейбір иттерге ғана емес, адамдардың да ауыздарына тор салу керек. Ербес телеарнасын теледидарыңыздан жоғалтып алдыңыз ба, немесе ондағы жаңалықтарды уақытында көре алмай жүрсіз бе? Мәселе емес. Қолыңыздағы қалта телефон арқылы да кез келген жерден телеарнаның бағдарламалары мен жаңалықтарын көре аласыз. Ол үшін интернет болса жеткілікті. Ал сайттың жұмысы күн сайын артып, қызықты бола түсуде. Павлодар қаласының бюджеті 61 миллиард 466 миллион теңгеге ұлғайтылды. Нақтыланған жобаны бүгін қалалық мәслихат депутаттары қабылдады. Жоспарланған қаржының ішінде бағдаршамдарды жаңарту, жолдарды жөндеу жұмыстарына 50 миллион теңгеден астам қарастырылған. 2022 жылға нақтыланған қалалық бюджет көлемі 193 миллиард 575 миллион теңгені құрады. Халық қалаулылары жаңа жобаны бір ауыздан қолдады. Мәселен, құрылыс бөліміне 6 көпқабатты тұрғын үйді салуға 1 миллиард 864 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар жол инфрақұрылымы аясында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне 50 миллион 448 мың теңге қарастырылған. 36 миллионов 448 тысяч теңге. Оның ішінде 36 миллион 448 мың теңге шамдық бағдаршамдарды жарық диодты бағдаршамдарға ауыстыру арқылы, бағдаршамдарды жаңғыртуға және қаланың 12 көшесінің бойындағы жолдардың жағдайына сараптама жасауға, шұңқырларды жөндеу жұмыстарын жүргізуге 14 миллион теңге қарастырылған. Бұдан бөлек тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне 806 миллион теңге бөлінді. Оның ішінде орталық жағалауда жасанды көгалды ауыстырып, қала бойынша 240 қоқыс жәшігін дайындап орнатпақ. Бұдан бөлек қала әкімі 3 күн бойы жарықсыз отырған Кривенко мекенжайы туралы да еске салды. Айтуынша қала бойынша мәселелі 7 электр жүйесінің станциясы бар. Үшеуі күрделі жөндеуді талап етеді. Бұл ретте қаражаттың үлкен көлемі осы мақсатта жұмсалатынын жеткізді. Арнан Лисабекова, Ербес телекомпаниясы. Павлодардағы гүлзарларды реттеу мен абаттандыруға қанша қаражат жұмсалады? Бұл туралы шағын жарнамадан кейін айтамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті павлодарлықтар мен қала қонақтары, сіздерді Микс Косметикс парфюмерия және косметика дүкеніне шақырамыз. Бізде парфюмерия мен сәндік косметиканың әр алуан түрлері ұсынылған. Шашқа арналған кәсіби косметика, тұрмыстық химия мен үйге арналған тауарлар. Бізде сіз бағалы клиент картасын сатып ала аласыз және 5%-дан бастап 25%-ға дейін жеңілдіктерге ие боласыз. Мерзімі шектеусіз, кез келген сомаға сыйлық сертификаттары мен Каспирет арқылы тауарларды бөліп төлеуге алуға болады. Мерекелік банкет, сауық кеш, туған күн, кез келген мейрам Папаха кафесінде жоғары деңгейде өтетіні анық. Жабық дәліздегі романтикалық кешкі ас немесе таза ауадағы үстел, жайлы вип-кабиналар – осының барлығы сіздің қызметіңізге. Тамаша қызмет көрсету, шылым тартатын адамдар үшін жеке орындар мен ыңғайлы жарықтандырылған автотұрақ. Сонымен қатар кафеде караоке бар, үлкен және кіші зал жұмыс жасайды. Ал сағат 19:00 кейін дискотека басталады. Мекен жайын есте сақтап қойыңыздар. Ворошин көшесі 4/4. Папаха кафесі. Сырлы кездесулер орны.
Павлодар өңірінде бір жыл бойы геоақпараттық портал жұмыс жасауда. Цифрлық бақылау арқасында жерді өздігінен басып алу сынды заңбұзушылықтарды анықтау мүмкін болды. Жобаның артықшылықтары алдағы сюжетте. Облыстық цифрлық технологиялар басқармасында геоақпараттық жүйесінің бір жылдық жұмысы жайлы есеп берді. Мониторинг арқасында жер пайдалану ережелерінің 20 мыңға жуық бұзылуын анықтауға мүмкіндік берді. Оның ішінде 15 мыңы жер учаскесін заңсыз иемденуге қатысты. Геопорталда облыстың үш қаласының жер учаскелері, ғимараттар, құрылыстар, көше жол желісі, инженерлік желілер, бас жоспарлар және жеке жоспарлау жобалары цифрлық түрде орналастырылған. Геопортал жергілікті атқарушы органдардың геоақпараттық порталына қойылатын бірыңғай талаптарға сәйкес әзірленді. Кез келген өңір тұрғыны павлодарлық геопорталға кіріп, өңіріміздің картасын онлайн түрде көре алады. Айра түсірілім арқасында қандай ғимараттар нормаларға сәйкес келетіндігі, үйлерге әлеуметтік нысандарға желілерді тарту сынды өзекті мәселелерді шешу әлдеқайда жеңіл жүргізіледі. Жоба ұтымдылығын дәлелдеп, қарқынды жұмыс жалғасуда. Дархан Бегешев, Ирбис телекомпаниясы. Қоғамдық орында тамақтану қаншалықты тиімді немесе қымбат. Бүгін бизнес жаңалықтарында әріптесім аталмыш тақырып төңірегінде бағдар жасады. Сонымен Арнагүл, тамақты сырттан шетіндер көп пе? Бибінір, Қазақстанда дәмханалар мен мейрамханалар тұтынушыларынан айырылуда. Қайырлы кеш. Пандемиядан кейін қонақтардың 30%-ға жуығы қоғамдық тамақтану орындарына баруды тоқтатқан. Бұған себеп те бар. Финпром кезеттің мәліметінше қоғамдық тамақтандыру қызметтері бір айда 4%-ға, ал бір жылда 14%-ға қымбаттады. Бағаның айтарлықта өсуі Маңғыстау облысында 12,1%-ға байқалды. Еліміздегі 17 облыстың ішінде тек Алматыда, сондай-ақ Алматы мен Павлодар облыстарында баға өзгерген жоқ. Бір адамға фаст-фуд кафесінде комбо 2000 теңге, қымбат емес мейрамханаға бару 3000, орта деңгейдегі мейрамханаға бару 10000 теңге шамасында шығады. Мега сауда үйінде жұмсақ жиһаздың жаңа түсімі, ассортимент жаңа үлгілермен толықты. Ақшаны үнемдеуге көмектесетін жеңілдіктер бар. Акция мамыр айының соңына дейін жалғасады. Ыңғайлылық пен сапаға асығыңыз. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында, трамвай депосының аялдамасында орналасқан. Валютаға тоқталсақ, бүгін айырбастау пункттерінде доллар 430 теңге, евро 453, рубль 6 теңге, 75 теңгеден сатылуда. Бүгінге осы, сау болыңыздар. Беларусиядан арзан және сәнді аяқ киімдер. Арнайы жәрменкеде павлодарлықтар үшін гардеробты жаңарту мүмкіндіктері бар. Бұл жылғы ассортиментте кез келген талғамға сай көктемгі және жазғы аяқ киімдердің үлгілері бар. Беларусь жәрменкесі Наталья Семеновнаның сүйікті сауда орны. Оның аяғы ауырады, сондықтан ыңғайлы аяқ киімді таңдау әрқашан үлкен мәселе болып табылады. Бірақ бұл жерде ол толығымен шешілді. Зейнеткер қазірдің өзінде 3 жұп сатып алды және өте риза. Барлығына көңілі толады. Баға, сапа, сыпайы қызметкерлер. Әйел павлодарлықтарға жаңа аяқ киім алу үшін осында келуге кеңес береді. Приходите, у кого больные ножки. Аяқтарыңыз ауырса, осында келіңіздер, мұнда барлығын таба аласыз, таңдап алуға болады. Маған аяқ киімнің тігі сонады, ұлтарағы жақсы, аяқ демалады, шынымен де жақсы. Вся наша обувь из натуральной телячьей кожи. Біздің барлық аяқ киіміз нағыз бұзау терісінен жасалған, ортопедиялық негізі бар. Табаны биік, үсті кең, сүйегі шығын қадамдарға арналған, проблемалы аяққа арналған аяқ киімдер де бар. Біздің бағалар барлығына қол жетімді. Әйелдер аяқ киімі 8000-ден ерлерге 14500 және одан жоғары. Беларусь жәрменкесі павлодарға үшінші рет келіп отыр. Аяқ киімдер тез сатылып кетуде. Келушілер бұл жерде әркімнің аяқ киім өлшемі табылатындығын жақсы біледі. Әйелдер үшін 36-дан 42-ге дейін, ал ер адамдар үшін 40-тан 49-ға дейінгі сұрыпталым бар. Осы күні сандал, туфли және жазғы аяқ киімдердің кең таңдауы бар. Жақында жаңа топтамалар да түседі. Кеңесшілер сіздерге көмектесуге дайын. Мы находимся по адресу. Біз Жеңіс алаңы 25 мекенжайы бойынша бұрынғы Аврора кинотеатры ғимаратында орналасқанбыз. 16 мен 29 мамыр аралығында демалыс пен үзілістер жоқ. Таңғы 10-нан кешкі 19:00-ге дейін. Айту керек, келушілерді бонус күтеді. Әрбір сатып алу үшін келесі тауар үшін жеңілдік беретін купон ұсынылады. Өнімдер саны шектеулі, сол себепті сапалы аяқ киім алуға асығыңыздар. Дархан Бекишев, Александра Петрова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы.
Қаламызда көшелерді көріктендіру жұмыстары басталды. Бұл жалпы 30 мың шаршы метрге гүл отырғызбақ. Бұл өткен жылмен салыстырғанда екі есе көп. Толығырақ келесі сюжетте. Бүгінде мердігерлік ұйым Ертіс Олимпик бассейн алаңдағы гүлзарларды ретке келтіруде. Мұнда 3 мыңға жоқ барқыт гүл, шырай гүл, нарғыз гүл сынды өсімдіктер отырғызылады. Бригадир Майя Капсалыкованың айтуынша бұл салада 3-ші жыл жұмыс қызықты. Бұл гүлдерді жеткізуге ауа райы жағдайына адамдар санына байланысты. Бүгін мысалы бұл аумаққа 3-4 сағат кетеді. Біз эскиз бойынша жұмыс жасаймыз. Жалпы қала бойынша 30 мың шаршы метрді гүлдендіру жоспарланғаны бұл өткен жылмен салыстырғанда екі есе көп. Қазіргі таңда тең жартысын отырғызып үлгерді. Жаңа аумақтар да бар. Қазір ауғандар саябағында гүлзарлар ұйымдастырмақпыз. Бұл Сұрғанов, Лермонтов көшелерінің жанында, сонымен қатар Кривенко көшесінде Жеңіс алаңы жанында. Айта кететіні, біз көбіне бар гүлзарлардың көлемін кеңейтіп жатырмыз. Коммуналшылардың айтуынша, биыл гүлдерді отырғызуға және күтіп баптауға 150 миллион теңгеге жоқ жұмсалмақ. Бұл ретте жұмыстар уақытында және сапалы атқарылады дейді. Арнагүл Исабекова, Рустам Мұхаметқалиев, Дмитрий Моисеенко, Ербис телекомпаниясы. Естай көшесінің тұрғындары кіреберісті жарнамамен білдірмей арнайы белгіленген орындарға орналастыруды сұрайды. Лифт есіктері, қабырғалар мен кіреберіс есіктері ақпараттық парақшалармен хабарландыруларға толы. Бұл көріністі көрермендер бейнеге түсіріп тұрақты айдарымызға жолдады. Толығырақ мобильді қосымша топтамасында бірге көрейік. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі. Стоят 101. Едем в лифте. Объявление. Выходим из лифта. Опять объявление. Дверь закрываем. Еще одно объявление. Ну иначе как вандализм это называть трудно. Ну просим разобраться с этим. Выходим. То же самое. Порча имущества налицо. Это идет дорога с Катаева к домам Донецкой 4-6. Вот в этом году мы обрадовались, что нам здесь тротуарчик положат, и также впереди еще. Но вот посмотрите, уже месяц, все как уже тут и разбросали все. И все, и воз и ныне там. Никто не делает. Мы так обрадовались, что будем по прямому ходить тротуару к своим домам. Но ничего не делается. Перекресток Теплова Бектурова. Вот тротуар. И вот прям вот машина стоит на тротуаре. Вот, смотрите, здесь вот полметра остается для пешеходов. Вот буквально полметра вот я стою. Все, здесь вот стоит прям вот на тротуаре машина. Вот, направо смотрим, там такая же история. Наполовину на тротуар заехали. Вот, чуть-чуть смотрим сюда, чуть дальше проходим. Вот они, все стоят прям на тротуарах. 89/1. Делали обрезку деревьев, все это бросили. Лежит уже 3 недели. Никто не может убрать. Кто-нибудь за это отвечает? Здравствуйте, Ирбис. Вот Бектурова 19. Лежит дерево прямо на тротуаре с выходных. И никому нет дела. Звонили в ЖКХ, но меры не приняты. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі. Ауқымды жаппай сатылым нағыз беларусьтық аяқ киімге керемет бағалар небәрі 9 мың теңгеден. Қажетімнің бәрін алдым, белесем де болады. Бағалары қолжетімді. Ыңғайлы, көңілге қонымды. Жәрменкеге алғысым шексіз. Қымбаттамай тұрып үлгеріп қал, тек 16-27 мамыр Павлодар қаласы Жеңіс алаңы 25 алтын бизнес орталығы. Балалар жылы және оларды қорғау күні қарсаңында білім басқармасы арнайы мектеп-интернаттардың балалары үшін қызықты саяхат ұйымдастырды. Олар қаланың көрікті келбетіне көз жүгірту үшін серуен трамвайына отырды. Әсерлі экскурсия балаларға тамаша көңіл күй сыйлады.
Балалардың қуанышында шек жоқ. Айтуларынша барлығы мұндай ерекше трамвайға алғаш рет отырған. Оларға қаламыздың көрікті ғимараттары туралы айтылып, түрлі сұрақтар қойылды. Күннің ыстығына қарамастан оқушылар бір-бірімен әңгімелесіп, ойнап күліп, билеп отырды. Сейчас, значит, на прогулке. Қазір трамвайдағы серуенде Павлодар қаласының 3 арнайы мектебінен 20 бала қамтылды. 60 теңгеден теплоходпен 100 шақты баланы қыдыртқалы отырмыз. Сапар соңында балаларға тәтті сыйлықтар ұсынылды. Айта кету керек, олар үшін балалар күніне орай басқа да түрлі қызықты шаралар жоспарланып отыр. Бибінұр Хамитқызы, Дмитрий Моисеенко, Ербес телекомпаниясы. Джазда тек қана қыздар, әйгілі тіркес павлодарлық музыка дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген Кира Шейкина жайлы деп айтуға болады. Жерлесіміз кәсіби мерекесі қарсаңында мәдениет үздігі марапатына ие болды. Өнерпазбен біздің тілші сұхбаттасты. Павлодарлық джаз оркестр бүкіл елге танымал ұжым. Өнерпаздар қауымындағы жалғыз нәзік жан Кира Шейкина. Бұл музыка жанрын әйелдер қауымы ғана шынайы сезіне алады дейді. Джазда тек қана қыздар тіркесі бекерден бекер айтылмаған Кира үшін бұл өмірлік ұстанымға айналған. Я родилась в семье музыкантов. У меня мама и папа. Мен музыканттар отбасында өстім. Анам пианист, әкем кларнет саксофонда ойнайды. Сол себепті тумай жатып ән күйге баулады деп айтуға болады. Кезінде Элла Фиджеральд мені таңғалдырған еді. Кішкентай кезінде сары көйлек киген, бұл әншіні қатты ұнатып қалдым. Сол кезден бері джазға деген махаббатым оянды. Павлодар қаласында өмір бойы қызмет етіп өнер көрсетіп келе жатқанымен Кираның көрмеген жері бармаған елі жоқ. Себебі джаз тілі баршаға жақын. Кәсіби мерекесі қарсаңында музыкант мәдениет үздігі арнайы марапатына ие болды. Это признание моих достижений за. Бұл құрмет 30 жылдық еңбегімді бағалады деп білемін. Жайғана жұмысқа барған жоқ, бұны жаңа әдістемелер ойластырдым. Авторлық халықаралық жобалар бар, сондықтан марапатқа қуанышты болдым. Кира Шейкинаның өнерін джаз серғауым жақсы біледі, ал музыканың бұл жанрымен аса таныс емес павлодарлықтар Иса Байзақов атындағы филармонияның концерттеріне баруға болады. Америкада пайда болған ән мен күйдің бұл саласы бізге де жақын. Дархан Бекишев, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Ертіс баскетболшылары қола медаль үшін бірінші ойында басым түсті. Ақтаулық қарсыластарын жерлестеріміз 78-73 есебімен женді. Алайда бүгін Каспи есе қайтарды. Қортынды есеп 70-88. Сәйкесінше серия есебі тенесті. Енді бір ойыннан кейін үздік анықталады. Спорт туралы толығырақ сәлден кейін. Павлодарлықтар еркін күрестен гимназияда чемпионы 9-ші сынып оқушысы Қайыржан Сұлтанды қарсы алды. Жерлесіміз Францияда өткен байрақты додада алтын медаль иегері атанып, күні кеше ғана елге оралды. Францияның Нормандиясында Қазақстанның 250-ге жуық оқушысы бірнеше спорт түрінен өткен дүниежүзілік гимназиядаға алғашқы рет қатысты. Әлемнің 70-ге жуық елінен келген құрдастарымен бақ сынасқандардың қатарында жерлесіміз Қайыржан Сұлтан еркін күрестен чемпион атанды. Топ жарған павлодарлық оқушыны жақындарымен барша спорт сүйер қауым қошеметпен қарсы алды. Байрақты додада жеңіс тұғырына көтеріліп, әнұранымызды ойнату үлкен мәртебе, ұмытылмас сәт дейді жас палуан. Мен айта алмаймын, ештеңе ойланбадым деп. Әрине, бізде спортсмен болғанымызбен кішкене уайымдау уайым болады. Бірақ сол уайымды қалай жеңіп шықтым десеңіздер, мен ұтылам деп ойламадым. Әрине, ұтам деп ойладым. Каверға шыққанда бәрі ұмытылып кетті. Әрине, тактикамен шықтым. Тактикам басында бал алып, аяқ жағында контратака сондай тактикам болды. Қазақстан чемпионы атағы бар Қайыржан Сұлтан алғашқы кездесулерін қиындықсыз өткізіп, финалда түркиялық палуанмен алтын үшін күресіп, мықты қарсыласты ұтымдайла тәсілдер арқасында тізе бүктірді. Елге оралған спортшы бапкерімен бірге алдағы маңызды жарыстарға дайындалмақ. Жетістік бірінші орын жақсы нәтиже. Бұл былай санағанда олимпиада секілді ғой, үлкен дүниежүзілік олимпиада оқушылардың арасында, балалардың арасында. Қазір Маңғыстауда 5-ші шілде күні, маусым күні бізді Алматы қаласына спорттық жаттығуға шақырып жатыр бізді Сұлтанды. Неге дегенде, былай қазір шілде айдың аяғында
Қырғызстан қаласында Азия чемпионаты болады. Бір айдан кейін Италияда Рим қаласында әлем. Дегенмен жаттығу басталмас бұрын Франциядан кейін демалып, қалпына келу маңызды дейді бапкер. Жақындармен қауышқан чемпион қолдау көрсеткен барша жерлестермен жаттықтырушыларына алғысын жеткізді. Жүзуден Павлодар облысының құрамасы бірден екі турнирді сәтті аяқтады. Қазақстан чемпионатындағы алтын медальдерден бөлек спортшылар елордада көзге түсті. Нұрсұлтан қаласындағы беделді республикалық турнир Павлодар облысының жас жүзушілері үшін жетістікпен аяқталды. Вероника Гейнс 50 және 100 метр қашықтықты браспен жеңіп, спорт шебері нормативін орындады. Кешегі резервшілер Арина Алиферович пен Артем Толмачев жетекші орындардан көрінді. Екі жеке медаль және эстафетада бір медаль жеңіп алдым. Енді біз көп жұмыс істеп, келесі жарыстарға жақсы дайындалуымыз керек. Екінші орын және екі үшінші орын. Сонымен қатар жеке қашықтықтарда екі медаль жеңіп алдым. Қиындау болды, қарсыластар жақсы дайындалған. Екі спортшы да күміс жүлдегер атанды, бірақ Аделаида Пчелинцева нағыз сенсация жасады. Ол қашықтыққа жүзуде алтынға ие болды. Аделаида Пчелинцева өзінің 50 және 100 метр қашықтығында 2 алтын медаль жеңіп алып, Қазақстан құрамасының нормативін орындады. Енді ол жүзуден әлем чемпионатында, ислам ойындарында және дүниежүзілік универсиадаға қатысады. Қазір құрама жаттығуын жалғастыруда, ал жүзудің жаңа жұлдызы Аделаида Пчелинцева қазір елордада. Ол еліміздің ұлттық командасының құрамында өз шеберлігін шыңдайды. Ордабасы Ақсу матчы 29-шы маусымға бекітілді. Кездесу 1-0 есебінен басталады. Кәсіпқой футбол лигасы Қазақстан футбол чемпионаты күнтізбесіне өзгертулерді жария етті. Еске сала кетейік, павлодарлық команданың Шымкентте өткен кездесуі төтенше жағдайға байланысты тоқтатылған еді. Қатты жел салдарынан стадион маңындағы ғимараттың шатыры алан аумағына құлаған еді. Сонымен қатар Шахтерге қарсы өзге ауыстырылған ойын күнінде нақтыланды. Ол шілденің 12-сіне жоспарланған. Үшінші турдың бұл кездесуі Қарағандыдағы стадионның дайын болмауына байланысты шегерілген еді. Ал Павлодарда спорт мектептері арасында футболдан Қазақстан чемпионаты ойындары өтуде. Жарысқа қатысып жатқан өңіріміздің құрамасы екінші жеңіске қол жеткізді. Павлодар қаласында 2009 жылғы спорт мектептерінің тәрбиеленушілер арасында Қазақстан чемпионаты топтық кезең аяқталуға жақын. Облыс намысын қорғап жатқан ақсулық аяқтопшылар екінші жеңіске қол жеткізді. Бірінші матчта маңғыстаулықтарды жеңу еш қиындық туғызбаса, екінші ойында алматылықтар бірден гол салып жерлестерімізді әбігерге салды. Дегенмен жігіттер есепті теңестіре алды. Игорь Кастырин чемпионаттағы 4-ші голын соғады. Кейін алматылықтар бұзушылыққа бой беріп, ойыншылары алаңнан қуылып 11 метрлік тағайындалады. Павлодар облысы құрамасы сапындағы Макаревич сұрмергендік қасиетін тағы бір көрсетіп, командасын алға шығарып, жеңіс сыйлайды. Игра была тяжелая, равная алматинская. Ойын өте тартысты болды. Негізі тең бәсекемен өрбіді. Алматы облысы жақсы өнер көрсетті. Гол соғалғандығымыз қуантады. Бұл маңызды жеңіс. Чемпионат оңай емес, әр өңірдің мықтылары келген. Десе де, бірінші орын алуы қажет. Әзірге Манарбек Қасенов шәкірттері 6 ұпаймен топтан финалға өтуге жақын. Келесі матчта елордалықтармен күш сынасады. Кездесу жеңімпазы жүлделер үшін күрес жүргізеді. Павлодарлық аралас жекпе-жек күресі жауынгердің жаңа қарсыласы белгілі. Фаниль Рафиков қауіпті нокаутшы Магомед Кабардиевпен кездесуі керек еді. Алайда титулдық спортқа Қырғызстан елдің спортшысы Санжар Әлібаев араласты. Бұл файтер кәсіби мансабында 30 жекпе-жек өткізіп, 22 рет жеңіске жеткен. Жекпе-жек 11-ші маусымда Алматыда NFC лигасының турнирінде өтеді. Біздің жерлесіміз 20 күннен астам уақыт бойы оқу-жаттығу жиындарында болды. Ол ұрыс техника сынышындап жекпе-жекте қарсыласын жеңіп, жанкерлерді қуантпақ. Ал павлодарлық жас каратэшілер Нұрсұлтан қаласында өткен халықаралық турнирде жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Каратэ турнирі жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. По руке, по шее, здесь контроль придерживаем человека, чтобы его не подстраховывать. Колено и бросок. Добили, забрали. Нұрсұлтан қаласында каратэден ашық турнир өтті. Онда ең үздік спортшылар мен жаттықтырушылар жиналды. Халықаралық турнирден павлодарлықтар жоғары нәтижемен оралды. Бұл ретте 3 алтын, 5 күміс, 6 қола медальге ие болды. Каратэмен олар бірнеше жылдан бері шыңдалып келеді. Алайда сенсей кейбір балалар үшін бұл алғашқы турнир болғанын атап өтті.
Например, у нас... Мәселен, Димағанбетов Нұрасыл үшін бұл алғашқы турнир. Ол ката түрі бойынша күміске ие болды. Ал жүлделі орындарды шамамен 6 жастан бастап айналысып жүрген балалар алды. 14-15 жастағы қыздар арасында Аяна Мұсағалиева жақсы нәтижеге қол жеткізді. Бұл турнир қорытындысы бойынша күмісті катадан қола медальді комитеден жеңіп алды. Сонымен қатар Данияр Мұсат 10-11 жастағы каратэшілер арасында алтын медальге ие болды. Олар каратэмен 5 жыл бойы айналысып келе жатқандарын атап өтті. Бірінші кезде біздің категориямызда 4 қыз болды. Біреуінің есімі Сәния, біреуінің есімі Кристина болды. Ол Россиядан келген қыз болған еді. Мен сол қызбен шықтым. Содан мен оны жеңіп финалға шықтым да. Сосын командамыздағы бір қызбен шыққан кезде одан жеңілдім. Себебі қалай айтсам болады. Бір қателік кетті, содан жеңіліп қалдым. В финале, в третьем бою было очень сложно, но мой противник меня... Финалда үшінші жекпе-жекте маған қиын болды, алайда менің қарсыласым жарыстан шеттетілді. Сол себепті мен жеңіске жеттім. Қазір каратэшілерде үзіліс. Олар әдістер мен техникаларын шыңдауда. Себебі сенсей алдағы жарыстарда олардан жоғары нәтижелер күтеді. Спорт жаңалықтарының демеушісі Йорш Бар. Мамырдың 28-нен 29-на қараған түні УЕФА Чемпиондар Лигасының ақтық ойынын тікелей эфирде ұсынады. Кездесу Ливерпуль мен Реал Мадрид арасында өтпек. Матч түнгі сағат 1-де басталады. Оған дейін сіздер 606-911, 8702, 911, 77-11 телефондар арқылы үстелге алдын ала брон жасай аласыздар. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамит қызы. Жақсы күндерде жолыққанша.